Қарашай Жеркеш Республикада айелдің, сүйімнің, ем алалықтың күнін кең белгіледілер. Еркін Шахар поселогының орта мектебінің капиталық ремонты ызына келедір. Икон халқ ауында балалар үшін яңы спорт майданы ашылды. Күн яхшы болсын, балы телеқараушылар. Эфирде Қарашай Шеркеш телерадио компаниядың ноғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова соңғы хабарларды береміз. Быйыл Россиядың президенті Владимир Путиннің тоқтасыман айелдің елі деп беркітілген. Соның үшін шілі айының 8-інде айелдің сүйімнің ем алалықтың күні де кең белгіленді. Республикадың башысы Рашид Тимрезов айеллері берк болған әдемлерге өкімет сауғаларын ұзатты. Черкес қаладың ЗАГС меканында Озған Байрамнан бізім репортажды қараңыз. Тамара М. Султан Хамид Токахафлар бас қосқанлы бұйыл 50 ел болады. Олар 4 балады өстіріп, яшау елына салғандар, сөлі енлеріне сүйініп яшайдылар. Республикадың башысы Рашид Тимрезов оларды сүйім ем алалық үшін деген медалімен сауғалады. Недесе олардың әйелі төгірікі көрім болып, яшау қиынлыққа ем күнделікке бойсынман. Міні сосындай әйелдер яшауларын беркіткен яс әдемлерге үлгі. Міні сосындай әйелдер яшауларын беріктірген яс әдемлерге үйкен үлгі боладылар. Никогда не ругались, никогда не ругаемся, живем хорошо. Дети определенные, у них свои детки. Аллах дал, и все. Все вышло. А так нормально все дома. 9 внуков у нас. Все живы, здоровы, внуки, дети, все нормально у нас. Еркін Юрт ауылының яшаушылары Мұрат Би и Майи Санакаевлардың әйелді бұйыл өзлерінің алтын тойларын белгілейділер. Оларды өкметтің сыйлы барғысына тиесілі болдылар. Рашид Тимрезов бұл әйелдерді құтлап, олардың нәсіплі яшаулары ол бел еккен іс ем сый деп беркітті. Самая большая награда для всех вас и для меня лично – это видеть здоровыми, успешными и счастливыми наших детей. Российские семьи – это основа нашего общества. Это не только продолжение рода, но и всего российского народа, многовековой отечественной истории. Как отметил на открытии года семьи наш национальный лидер, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, именно в семье укоренены наша культура, идентичность и наш национальный характер. Рашид Тимрезовтың белгілеуіне көрі, бізім юртымызда әр дөртінші айел көп балалы, берк емсыйлы айеллер. Бұл бізім мүллет белгіміз, дейді Рашид Борисбевич. Соның үшінді республика бұл айелерге әр яқтанды ярдам етуге шалсады. Наша республика вопросам поддержки демографии, материнства и детства уделяется приоритетное внимание. Вы наверняка знаете, что в республике учрежден почетный знак «Материнская слава», которая вручается женщинам, родившим и воспитавшим 5 и более детей. Ну и принято решение, что в этом году мы полностью снимаем очередность, и этим знаком будут награждены все многодетные семьи, в которых растут 5 и более детей. На региональном уровне принят ряд мер финансового и нефинансового характера, направленных на поддержку материнства и детства, которые мы ежегодно расширяем. Сонымен біргесіне республикада социалық инфраструктурады өрлендіруге икон ес берледі. Недесе өсіп келе атырған балалар оқуға ем зейінліклерін өстіруге бәрі амалларды берілмей керекілер. Бұл зат Россияда демография әлін өстірмеге себеп болады. Туған елге сүйім ем алалық, яс өспірде патриотлық сезімлерді тербиялау ең бастып әйелден негізін алады, дейді Рашид Тимрезов. 50 ел бірге яшайды Наталья М. Николай Вычиковлар. Салаймында елған айелердің атынан республикамыздың башысына өз разылық сөзлерін айттылар. Хочу поблагодарить вас и вашу команду за то, что вы уделяете много внимания семьям, материально обеспечиваете. А все семьи хочу поблагодарить за то, что вы крепко прожили такую большую жизнь. И желаю всем семьям нашей любимой Карачаево-Черкесии, нашей любимой родины России, мира, добра и процветания. Это самое важное на земле, это
Фарида Сидахметова, Мадина Каракетова, Михак Каракелян, соңғы хабарлар. Иркин шахар поселогының орта мектебінде капиталық ремонт ызына келетір. Яңы оқу елін балалар ем оқытушылар яңыртылған меканда ел аяқлар. Бізім алдыда репортажды қараңыз. Иркин шахар поселогының орта мектебі Ноғай районында ең иконы болады. Мұнда 640 бала оқиды. Мектепте капиталық ремонт басанғалы ел ярым болады. Сосы заманның ішінде балалар поселоктың түрлі ерлерінде, физкультура комплексінде, ауыл администрациясы меканында, байыр сату меканында ембала балаларында оқуды бардырғанар. Елбетті, бұ вақыт балаларға да, оқытушыларға да, ата-аналарға да еңіл болман. Ама ендігісі бірінші 42-те олар ярасықлы, яңыртылған меканға кіреклер. Сөлі мектептің соңғы қолықлар ызына келатырлар. Меканды тазалауда оқытушылар да, балалар да, ата-аналар да ярдам етеділер. Сосындай еңіл болман әлде де мектептің оқушылары оқуға ынтылысларын төмендетпенлер. Бұл 11-ші класты 9 оқушы құтылған. Олардың 5-і медальлерге барадылар. 2 оқушы Ульяна Пугачева алтын медальге, Эмина Матакаева күміс медальге мектепті құтылғандар. 3 оқушы болса, Владимир Путинмен берілген күнлерді егі сынауларын қайтадан беріп, тамамларын сақлайдылар. Выпускниклердің класс етекшісі Елена Владимировна Кирокова. Біз медальлерге тиісті болған қызларман елғыстық. Я с самого детства, получается, хорошо училась. У меня изначально, когда я пришла в школу, у меня уже были какие-то навыки. Я уже умела читать и писать, когда пришла в первый класс. Мен кішкей заманнан алып әрі оқитан едім дейді емені. Атам мені шахмат ойнап үйретті. Сол заманнан алып, мен өзім математикаға тартылып басадым. Еменадың айтуына көре, ол 11 елдің ішінде бек көп затқа үйренген. Емияшауын компьютер технологияларға басылығысы келеді. Емена Москва, ем Санкт-Петербург қалалардың жоғары оқу отанларына әрзелер еберген, ем өзінің күшіне сенеді. И когда у тебя развивается такое мышление, ты уже понимаешь, к чему стремиться. И вот я подумала, что мне стоило бы приложить все усилия для того, чтобы в той сфере, где я сейчас, надо стать лучшей. Я шла очень долго к этому, на протяжении 2 лет я старалась, занималась, уделяла учебе очень много времени, жертвовала своей личной жизнью, так сказать. Вот. И в итоге добилась вот таких вот результатов. Я, честно, очень рада и считаю, что этот труд оправдан. Ты уже выбрала вот вуз, профессию. Чему бы ты хотела себя посвятить? Да, с начальных классов я очень хочу стать врачом. И вот на протяжении всех этих лет я упорно шла к этому, готовилась и в итоге выбрала сдавать химию, биологию. Сдала более-менее хорошо. Вот, и решила стать врачом, хирургом. Бабалар алда яшау йоларын сайланлар. Біз оларға үмітлерінің толуын сағынамыз. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбуков, соң хабарлар. Икон спорт кішкей абытлардан басланады. Икон халқалында мини-футболға деп ярастырылған яңы майданы ашылды. Бұ майданды құруда Итляшовлардың әйелері қатнасқанлар. Мини-футбол бойынша турнирді ұйғынлауда белгілі ерші Ислам Итляшов ярдам еткен, ем өзі келіп, балаларды еңуге дәуелендірген. Икон халқтан бізім репортажды қараңыз. Икон халқ ауылының бұшетін бондар деп айтадылар. Яңы спорт майданы ашылуға бағысланған мини-футбол бойынша турнир мұнда өтті. Өз ердесілерінің спортқа ұмтылысыларын беркіту үшін Қараша Шеркеш Республикадың сыйлы артисті Ислам Итляшов бүгін өзі келген. Ол бұ құрылыстың бас спонсоры болады. Балаларға әр ұмтылыста да демеу өтпе бек мәнелі ем керекілі іс, дейді Ислам. Для аула я решил сделать такой вклад, чтобы с этого поля были наши начинающие чемпионы по футболу. И здесь также, помимо футболистов, много борцов, боксеров, но у них они занимаются и футболом, и борьбой. Ну, то есть футбол – это всегда хорошо для любого спорта. Яс футболшыларға қарап, олардың тренерлері, қолынаққа келген спортсменлер өз балалықларын еслерін аладылар. Олар өзлері кеші күндізге қарамай, түрлі спорт тармақларман кәрлендір. Құтлау сөздерін яс футболшыларға белгілі ерші ем айтулы спортсмен Эльдар Агачевті айтты. Спортом надо заниматься. Спорт – это здоровый образ жизни, в первую очередь. Каждый человек должен заниматься. И когда был маленьких, таких условий не было, чтобы такие стадионы, такие залы. Сейчас вот у детей все есть.
и есть благодаря таким, как, хоть не скромно, но как ислам. Мини-футбол бойынша турнирді бірнеше команда қатынасты. Яс футболшылар кішкей болсаларды, өз ұсталықларын, еңуге ұмтылысыларын көрсеттілер. Әр команда сыйлы барғыларға тиесілі болды. Ама еңді күшілі деп, Фри Палестина командасы белгіленді. Олар өз еңулерін Палестинадың балаларына бағысыладылар. Ем икон халқауының кубағына тиесілі болдылар. Здравствуйте! Как вас зовут? Меня Усман. Меня Амиран. Меня Халид. Билял. Рамзан. Как вам сегодняшний турнир? Хороший. Хороший? Очень хороший. А в будущем кем вы хотите стать? Борцами. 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 Олимпийскими чемпионами. Все спортсменами хотите стать? Конечно. А может быть, как сам ислам, никто не хочет музыкантом стать? Было такое, у меня было. Нет. Было. А у вас? Нет, вольник. Нет, все спортсмены? Да. Тогда мы желаем вам удачи, больших достижений в спорте и в музыке, и в жизни. Сау күн, балалар, сүйген спорт сынасуда қатынасып, ясекөнлер болса, оларға тәтлі суық сулар, ем тәтлі аслар беріп тұрдылар. Үйгінлаушылар, яңы спорт майданы ашылуын ярасықлы байрам кепті берлілер. Бүгін балалардың есілерінде көпкі дүйім қалайық. Фарида Сидахметова, Майя Хамдукова, Виктория Карпенко, соңғы хабарлар. Шілі айының 16-сында Қарашай Шеркеш Республикадың халық шайыры Келдіхан Кумратова 80 ясына толаяқ еді. Өкінішке ол дүниядан тайғанлы 21 жыл өтті. Келдіхан Кумратова Ноғай совет шайыры, саулы яшауын өз халқына, оның ямағатшылық яшауына, ем адабиятына бағыслаған. Шайырдың естелігіне бағысланған көрсетуді бізім архивтен береміз. Тоқтамыстың кең орамларында, еліншіктің суы саздай тартылып аққанында Келдіхан Кумратованың балалық шағы озған. Әлі мектептің жоғары класларында оның бірінші шайырлық сыдыралары дүния көргіндір. Озған өмірдің 60-шы иылары өнершілік пен кәршеккен әдемлерге бек бақтылы болғанлар. Емтап сосы вақытта мектепті құтылғанлай оқ Келхан Кумратова Москвада Горький атлы адабиат институтына оқыма түскен. Сөсі иылардан басылап, оның жоғары поэзиядың бейкілеуіне көтерілуі еш бір тоқтамаған. Ем Ноғай халықтың адабиятының бірінші қарлығашы, қанатларын кең яйып, адабиат аспанында егерлі езген. Кіммен айқасса да, қайсы іске қолын тидірсе де, оның нұры іске күш берген, адамге қуат сауғалаған. Ноғай халқы, халқының сол әлемет, атақлы нышанларынан қалған не зат десең, Ноғай халқының таңлығы, таң адам дейділер Ноғай. Бауырмала дем, таң адем, ерегі ашыға дем, көкірігін ашып бұрадан адем деп саналады. Халқы сүйіп саналады деп. Білемен? Бұ ярық езілі, ем көңілі адемнің бізім халқ үшін еткен затларын еске алып басласаң күнлерді етпек. Оның көплігін шайырлық кітаплары. Әр біз сөзі асыл тасыларды ярқыраған. Оның езілігін мақалалары. Түрлі ерлерде, жоғары залларда халқы үшін яны ауырып сөйлегені. Өнершілік дүниясына яң кіріп келгендерге берік қолын созғаны. Бұзатқа шынты баға берме, әдем күші жоқ. Тек жоғарда білеті ам болар оның алал қосымын. Біз болсақ, бүгінгі дейімді қайғыруымызды тыя алмай, іздейміз оны тоқтамыстың язғы орамларында. Фарида Сидахметова, Әлібек Ешеров, соңғы хабарлар. Қарашай Шеркеш Республикадың Умар Хабеков атлы педагогикалық колледжінің студентлері ел сайын бала бауларында кеспілі практика құлықларын бардырадылар. Бұл ісілерінде олар оқу еларында не затқа үйренгенлерін көрсетеділер. Алдыда бізім тұс қалған репортажды қараңыз. Қарашай Шеркеш педагогикалық колледжі республикамызда еңді ертедегі деп саналады. 1916 жылда кепленіп түзілген оқу отан Россиядың түрлі регионларына бізім республикадың мектеплеріне мұңылаған кеспілі специалистлерді берген. Педагогикалық колледжін бұйыл бітіретаған бірнеше яс адемлер Икон халқ ауылының Елнур деп аталынған балабауында практикаларын өтеділер. Оқытушының әм еластырушының елінің қалавында Икон халқ ауылының Елнур балабауы педагогикалық колледжмен біргелес балабауда методикалық іс деген амаламады атқардылар.
4 юмадың арасында педагогикалық колледждің оқушылары иған әм алған білімлеріне таянып, практикады өтіп өзлерінің кеспілері бойынша іс әрекетін баслауға әзірліклерін көрсеттілер. Сол күн олар балабаудың түрлі күплерінде ден қару, эсап, тілді өрлендіру бойынша дерісілер озғардылар. Карина Аюбова кішкейлей оқытушыдың кеспісін алмаға ой еткен. Оның айтуынша оқытушы әрбір дерісті аңламлы, қызықлы, әр сабидың көңілін тауып, емсақ сөзін айтып білмей керек. Бұ сүйдімлі емегерлі қыз оқытушылардың әйелінен. Эсапсыз дүния йоқ дегенше Карина балабаудың сабилері мен түрлі эсапларды шештілер, кеплерді айырып үйренділер. Қызыл. Қызыл. Әрі. Науша? Сары. Сары. Көк. Әм? Көгілің қайды болады? Ясыл. Ясыл. Әрі. Шешекей. Сенде? Менде шешекей. Бапи кімде де? Менде бапи. Қар бабай кімде еді? Менде. Сенде, Аделинада. Әру. Педагогикалық колледждің 4-ші курсының студенткасы Келдіхан Байысова болса, сабилермен йол-йорықты тұтуға қаратылған қызықлы дерісті озғарды. Балалар көлікті айдаушылар да болдылар, светофордың түрлі командаларын айырылдар, йол белгілерімен таныстылар, ойын еркевінде білімлерін беркіттілер. Елда да бала бауға яңы савилер келедлер, ем тәрбие алушылардың борышларының бірі оларды яшауға әзірлеу. Елда туатан қауфлықтан сақлау болады деп санайды Келдіхан Байысова. На дорога в тамных пол, есть хозяин светофор. Пили два месте цвета, вам приставят их пола. А светофоры классный цвет, опасен путь, дороги нет. А если желтый цвет горит, он приготовьтесь, говорит. Зеленый вспыхнул, впереди, свободен путь, пола идти. Вот он знак, таких немного, это главная дорога. Если едешь ты по ней, ты становишься главней. И тебе как будто Бог уступал все дорогу. Если видишь этот знак, знай, что не просто так, чтобы не было проблем, уступи дорогу всем. Если нужно вам лечиться, знак показки паниста, то серьезно так столов, там вам скажет путь столов. Вес машинам запрещать, не пытайся сгоряча ехать мимо кирпича. Все знакомые полоски начали. Грустно ту сторону ведет пешеходный переход. Знак такого рода у нас стражи. Когда переходит с вами вместе, мне руку в этом месте. В этом месте пешеход терпеливо транспорт идет. Он устал уже шагать, хочет пассажиром стать. Алина Канглиева тәрбиелаушының кеспісі ең маңдылардың бірі деп санайды. Бала бауда сілер үшін сабилерді шынты сүйімен сүйіп, алал болып, керексінше айқасып, оларды бұ әлемет дүнияман таныстырып білмей керек, дейді Алина. Сол күн боляк тәрбиелаушы балаларман ойын кепті, интерактив тақтады құланып, түрлі юмақлар шештілер, айуанлардың таусыларын айырдылар. Айлақ толы әм терен негізі болған дерісті ұйғынлау балаларды арияқлы өрлендіреді, дейді Канглиева. Итак, первая загадка. У меня отличный слух, умный взгляд и тонкий нюх. Сразу лезу с кошкой в драку, потому что я... Собака. Ребята, а как будет кролик на ногайском? Коян. Коян, правильно. Не пахарь, не кузнец, не плотник, а главный на селе работник. Давай, Эмир. Лошадь. Лошадь. Ребята, вы слышите это? Кто издает эти звуки, ребят? Бала. Барашка.
Верно. Эти звуки издавал барашек. Ой, ой. Ой, правильно. Хотите его потрогать? Да. Да. С места не встанем, я подскажу каждому. Я как тут порезу мои ножницами. Амина Баранукова болса ашық дерісін басынан соңына дейін ноғай тілді ұзғарма сүйді. Қызалақтың айтуынша ол бала бауда сілеп басласа, ФГОС программадан айырым балаларды ноғай әдетлерімен, мүллет ойынларыман, әдет ерларыман юық таныстырып, ноғай тілді мүллет байрамларды, түрлі амалламаларды үғынламаға мұрат салады. Дүңгелігімізді төменге біраз саламыз, басымыз ван. Түгірік түземіз. Басында оң яқтан басылаймыз. Сегіз. Құтылдық. Ендігісі басында оң яққа бұрылып. Білмеймен деп едіміз. Аңсын. Сол яққа. Менмен бірге басылаймыз. Білмеймен. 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 Яққа бұрылып. Білмеймен. Бір. Екі. Үш. Дөрт. Менмен бірге басылаймыз. Бір. Егіз қызлар Милена мен Миланы Туркменовалар болса, бала баудың тербиеленушылары мен ноғайдың түрлі әдет ойынларын көрсеттілер. Атша, выз, таван, тірес ойынларында қызлар да, яслар да ортақшылық етіп, көш қару яқтан болымлықларын сынадылар. Ерді не бар? Ешешеке. Қазанда не бар? Қайқына. Ашы көтермені арқаңа. Дедім бербеттің балалар, міне мынадай ағашлар мен табан тірес деген ойын ойнағанлар. Ясларымыз бізім сөйлі, күшлерін көрісті екілер. Екі яс, бірінші табан тіреске тұрыңыз. Екі яс, екіншіге тұрамыз. Аяқларыңыз тіреп отырыңыз. Басылаймыз. Соң бір-бірінен әлемет ярасық қызалақлар ноғайдың бесік ерларын естірділер. Үші, үші етер бұл, үші, үші еткен соң, апыл-тапыл басар бұл. Аяғын бек басқан соң, школаға барған соң, школаға барған соң, ұқу язы білген соң. Оқу язу білген соң, армияға барар бол. Армияға барған соң, яуға қырғын сауары бол. Педагогикалық колледждің оқытушылары болса, озған дерсілердің барысын, йорығын тергеп, қызлардың еткен құлықларына икон баға верділер. Әлбетте студент қызлардың мұндай йоғары кепті білім сандығын толтыратағаны номайлысылерін Умар Хабеков атлы педагогикалық колледждің оқытушылары кіргістеділер. Воспитатель является одной из самых социально значимых профессий. Тәрбиелеушінің кеспісі ең маңызды керекті кеспілердің бірі. Оның іс-әрекеті балада үрлендіруге, кеплеуге қаратылған. Біздің колледжде Ноғай районынан бәленші студенттер білім аладылар. Бұл қызлар оқуда алған білімлерін, болымлықларын игі көрсеттілер. Сегодня у девочек как раз была возможность показать свое мастерство, профессиональные навыки. Я считаю, что это им удалось. И в будущем мы надеемся, что девочки выберут наше образовательное учреждение для освоения профессии воспитателя. Обучение в детском саду является... Бала бауда дерслер озгару педагогикалық әрекеттің бір юнелісі. Мұнда алған білім баладың есінде
бирк калат. Мы сегодня занятие тому доказательство. Сегодня мы наблюдали с вами занятия по физическому, математическому, социальному и речевому развитию, где студенты показали процесс воспитания и обучения дошкольников в дошкольной образовательной организации с применением занимательных и развивающих игр. Икон Халкаулының Елнур Балабауының етекшісі Инесса Кумратовадың белгілеуінші ашық дерслерді юргісткен. Қызалықлар айлақ егерлік кепті өзлерінің алған білімлерімен пайдаланып, практикады өттілер. Басшының айтуынша бол аяқ тербиялаушыларға бұл меканды орын тавылық. Біздің Балабауымызда бек ес, икон есперімізді білемен ана тілімізге, туған тілімізге ем. Өзіміздің халқымыздың әдетлеріне бек икон ес береміз. Балық қараушылар, алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақлайды. Мен болсам, сізмен аманасам, яқшылықпан қалыңыз. Бүгін шілде айының 15-інде Қарашай Шіркеш Республикада күн ашық ісі. Күндіз алы 26 градустан дейім, 32 градусқа дейім көтерілейік. Кеште плюс 15 градус болайық. Шіркес қаласында күн ашық ісі. Күндіз алы 32 градусқа дейім көтерілейік. Кеште алы 15 градус болайық. Ноғай районында күн ашық ісі. Күндіз алы 32 градус, кеште 15 градус болайық.